Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Осакаров ауданында жаңа әкім. Аудан басшысын тағайындау рәсіміне біздің арнаның тілшілері куә болып қайтты. Облыстық статистика департаменті мамандары қарағандылықтардың орташа айлығы олардың күнкөрісіне жеткілікті дейді. Бірақ қала тұрғындарының өзі мұнымен келіспейтіндіктерін айтады. Ұшақ апатында қаза тапқан ресейлік азаматтардың рухына тағзым етушілер тәуелсіздік алаңына жиналды. Жүздеген қала тұрғындары қайғылы жағдайды еске алып, шырақ жақты. Осакаров ауданында әкім ауысты. Президент әкімшілігі мен аудандық мәслихат депутаттарының шешімімен аталмыш қызметке Қайрат Шайжанов тағайындалды. Қайрат Абдуллаұлының жасы 38-де, білімі жоғары. Еңбек жолын Жезқазған қаласындағы Бат Батлер жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде директор орынбасары қызметінен бастапты. Әкімшілікке тек 7 жылдан соң Сәтбаевтағы Жезқазған ауылына әкім болып барған. Қарағанды өңіріндегі бірнеше ауыл қала басшыларының кеңесшісі де болған. 2013 жылы Қазақстанды ғылыми-техникалық тұрғын үй-коммуналдық шаруашылықты дамыту орталығында бас директор қызметін атқарған. Жыл басынан бері Жезқазған қаласындағы Әлемстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басқарыпты. Көпшілік алдында Қайрат Абдуллаұлы халықтың мұңын шешіп, ауданды көркейтуге сөз берді. Осы ұжыммен бірге, аудан халқымен бірге президентіміз бен үкіметіміздің облыс басшылығын алға қойған мақсаттарын толық және терең орындауға уәде беремін. Биыл Шет ауданында картоп, сәбіз бен бидай сұлы өнімдері көп жиналды. Облыс әкімінің бірінші орынбасары аймақтағы ауыл шаруашылық саласын пысықтап, бірнеше өндіріс ошақтарына барды. Шет ауданында жаңадан жөнделген білім ордасында қазір спорт зал бар. Жылыту құбырлары да ішінде. Салауатты өмір салтын сақтауға қызығушылық танытатын оқушылар да көп. Олар аудандық, облыстық, республикалық жарыстардан жүлделі оралады екен. Алтын белгі иегерлері, үздік аттестатқа иегерлеріміз бар. Республикалық ғылыми жобалар, республикалық ғылыми практикалық конференциялардың жеңімпаздары. Ал Шерубай су жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ауыл шаруашылығымен айналысады. 14 гектарға жуық жері бар. Биыл егіс алқаптарына 280 центнер картоп, 190 сәбіз және 14 центнер бидай жиналған. Қоймасы да үлкен. 25 миллион келі астық сақтауға болады. 60 заманауи техника алынған. Полный объем хранения будет 14 тысяч тонн картофеля. Шет ауданындағы Крамскварцит кәсіп орны Қазақстан нарығында 1994 жылдан бер жұмыс істеп келеді. Жер асты байлығы 100 жылға жететтелінген. Жылына 94% өнім алса, оның 56% қалдықсыз шығады екен. Кәсіпорындарды аралап болған соң облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Шет ауданының әлеуметтік экономикалық ахуалымен танысты. Облыстық бюджетті ысыраптамай, шенеуніктерге қажетті дүниелерге сұраныс жіберуін тапсырды. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көктемгі тасқыннан зардап шеккен Шет ауданында жағдай қалыпқа келуде. 106 отбасын сергелденге салып, тентіреткен апаттың шығыны өтелді. Жұртшылық жаңа үйлеріне қоныстанып, арқаның аязында уақытылы баспаналы болғандарына алғыс білдіруде. Мынау су басқан Шет ауданындағы 106 үйдің бірі. Қабырғасы сөгіліп, төбесі ортасына түскен баспана 3 айда жөнделген. Көп балалы отбасы есік терезелерге қарап көзіміз тоймай жүр дейді. Ал жуынатын бөлменің үйдің ішінде орналасуы шалғайдағы ауыл ағайындары үшін үлкен қолайлық. Дендерің сау болсын. Нандарың көп болсын. Алла Тағала нандарыңды мол қып берсін, қарағым. Осы үйді де сендер беріп отырған. Мың рахмет. Басқан айтам құлыным, мың рахмет. Құдай барлық байлық денсаулық қой. Топансу Қасымовтар әулетінде есеңгіретті. Үйінен бөлек қорадағы малынан айырылған отбасы жиған тергені қайтпайды деп ойлапты. Ауыр жүкті жұмыла көтеріскен жергілікті билік пен қиын қыстау кезінде есігін айқара ашқан ауылдастарын алғыс айтады. Жергілікті әкім құтығымыз бәрі жаман болып, мынау жергілікті әкімдеріміз өзі насостарын беріп, сол құтығымызды қашайтып, есімізді жинап жақсы болды.
мынау бергі қабақ су алған мен арғы қабақ су алған жоқ. Сол арғы қабаққа біз өзіміз су тасқында көшіп, арғы ауылдың халқына да көп рахметімді айтқым келеді. Көп бізге жақсылық жасады, оқсылар үйлеріне паналатып бізді. Шет ауданы Ақсу Айулы ауылындағы үйлердің жөндеу жұмыстарына қаржы облыстық бюджеттен түскен, ал гуманитарлық көмекпен арам өлген малдарға қайырымдылық қорынан қаржы бөлініпті. Жаңағы шаруа қожалықтар мал басымен көмектесті. Біз 30-дан аса қой, ешкі, ұсақ ірі қара мал тараттық, 4 бас ірі қара. Естеріңізде болса, осыдан 6 ай бұрын Нұра өзені тасуынан өңірдегі 51 елді мекен су астына кетіп, 2000-нан астам отбасы далада қалған болатын. Аймақта 140 бас ірі мал, 798 ұсақ, 13 жылқы мен 900-ге жуық құс шығынға ұшыраған еді. Жоғалғанның орны үкіметтің қолдауымен қайта қалпына келтірілді. Сонымен қатар тағы 4 миллион теңгедей қосымша қаржы үлескен. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Хотите провести время в непринужденной обстановке в одном из лучших кафе-ресторанов в центре города? Тогда ваш выбор – Серебро. У нас уютно и комфортно. Кафе-ресторан Серебро предоставляет 3 просторных VIP-зала, оснащенные бильярдом и караоке. У нас вкусная еда таджикской и европейской кухни. При этом цены приемлемы для каждого. Бизнес-ланч, шашлыки от 600 тенге. В пятницу, субботу, воскресенье работает диджей. Приходи, потанцуем. Впереди Новый год, корпоративные вечера. Кафе-ресторан «Серебро» будет рад видеть вас по адресу Нуркена Абдирова, 12. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағанды тұрғындарының орташа айлығы 112 мың теңгенің айналасында. Ал азық түлікке бір айда шамамен 16 мың теңгедей жұмсалады екен. Бұл облыстық статистика департаментінің арнамызға берген есебі. Дегенмен бұл ақпаратпен көпшіліктің келіскісі жоқ. Ең төменгі жалақы 30-35 мың теңге. Тапқан таянғанымыздың бәрі тамақ пен коммуналдық шығыннан артылмайды, дейді қарағандылықтар. Дағдарыс кезінде облыстағы жағдайды білу үшін статистика департаментіне хабарластық. Мамандардың айтуынша, Қарағандыда ең жоғары жалақы өндіріс саласында. Олардың жалақысы 150-200 мың теңгеге жуық. Жалақыны күреп алатын өлкенің бірі Сәтбаев қаласы көрінеді. Ал ең төменгі айлық 60 мың теңгенің көлемінде Ұлытау ауданында төленуде. Бізге жалпы жалақыға бөлінетін қаржы көлемінің және айлық алатын адамдардың есебі беріледі. Біз бар қаражатты сол еңбеккерлердің еңбекақысына шағамыз. Сонда орташа жалақы шығады. Бәлкім бір адам бар қаржының 30%-ын да алуы мүмкін. Шенеуніктер аймағымызда халықтың жағдайы жақсарып келе жатқан алға тартуда. Нақты мәліметтерге жүгінсек, өңірімізде тауар бағасы күннен күнге өсіп келеді. Ал жалақының мөлшері керек етпесе қосылып жатқан жоқ. Апельсиндердің бағасы 25%, чеснок 24%, сұйық май 21%, құрғақ жемістер 1,5 есеге өскен. Ал тұрмыстық техника мен киімдердің құны да жоғарылап келеді. Статистиктердің пікірінше, ұн, ет, сүт өнімдері бағасы 6%-ға қымбаттаған, ал киім кешектің құны 55%-ға бірақ секірген. Өңірдегі экономикалық дағдарысты арттыратын тағы бір мәселе жұмыссыздардың көбеюі. Олардың саны аймағымызда 35 мың адамды құрайды. Бұл әзірге тіркеуде тұрғандары ғана. Қарағандыда ең төменгі айлық 33 мың теңге. 50 мың алады. 50 мың былайынан айтқанда ешқайсысына жетпейді дейді. Жаңағы квартираның несі бар дейді, төлейтіні. Тамағы, жүріп тұруы, сол бәрі. Пенсия небольшая. Сколько приблизительно? Приблизительно 35. 35. Да. И вот сколько из этих денег уходит на продукты? С экономией. За все пока заплатишь. 25, не меньше. А то и не хватает. У меня пенсия 32 рубля, все уходит на продукты. Минимальная пенсия, да. Больше на продукты и на лекарства. Все пенсии. Практически вся зарплата уходит на продукты и коммунальные услуги. У вас, у нас. Семья большая? Нет, двое детей. Қарағандылықтар доллардың шарықтап дағдарыстың белең алуына да алаңдайды. Дағдарыс отбасылық бюджеттің көлемін жоқартатыны шындық. Тұрғындар статистиканың мәліметі шындыққа жанаспайтындығын айтуда. Жаңа жылдан соң жалақы көтерілмесе, кімнің қалай күн көретіні белгісіз, дейді. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қарағандылықтар Airbus A321 ұшағында қаза тапқандарды еске алды. Кеншілер Астанасының тұрғындары тәуелсіздік алаңында жиналып, кешті 1 минут үнсіздікпен бастады. Естеріңізге сала кетейік, 31 қараша күні Шарм-эль-Шейхтан шыққан Ресей азаматтары бар ұшақ Санкт-Петербургке жетпей Синайда құлаған болатын. Бортта 224 жолаушы болған, оның 17-сі балалар. Мына гүлдер мен шамшырақтардың барлығы да ұшақ апатында қаза тапқандарды еске алуға арналған. Қаланың қақ ортасындағы тәуелсіздік алаңында жиылған жұртта есеп болмады. Стефания Форсева дәл осындай қайғыны бастан кешіргендердің бірі. Осыдан 24 жыл бұрын ұшақ апатынан ұлы қайтыс болған. 224 адамның қайтыс болғаны туралы қайғылы хабарды теледидардан естіген кезде көз жасына ие бола алмай қалған. Бұл әлем үшін үлкен қайғы, дейді қарағандылық зейнеткер. Бұл қайғыны және оған басып айтуды сөзбен жеткізу мүмкін емес. Мен бүгін жиналғандардың арасында жастардың көп екенін көріп қуандым. Біреудің қайғысына ортақтасып, шырақ жаққандары көзіме еріксіз жас алдырды. Мен бұрын қайғыны өз басынан өткермеген адам оны еш түсінбейді деп ойлаушы едім, бірақ олай емес екен. Бортта болған жолаушылардың барлығы да бүгінгі жиналғандардың туысы да бауырлары да емес. Алайда мұндай қайғы ұлтқа және туысқа бөлінбейді, дейді алаңға жиналған жұртшылық. Қала тұрғындары қаза тапқандарды еске алуға арналған осындай шараны ұйымдастырушыларға өз ризашылықтарын білдіріп қайғыға ортақтасты. Бұл бір ғана адамның емес, барлық адамзат баласының қайғысы деп есептеймін. Мынаны қараңыздаршы, келіп жатқан жұртта есеп жоқ. Негізінен көпшілігі жастар. Бұндай қайғыны ешкімнің де басына түсірмесін деп тілеймін. Қаза тапқандарды еске алудан Шахтинск қаласы да шет қалмады. Тіпті кішкентай балалар да үлкендерден қалыспай өз ойыншықтарын әкеліп жатты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ғаламтор желілерінде жарияланған еске алу шаралары жайындағы ақпаратқа бейжай қарамаған. Сондықтан қаламызда да олардың рухына тағзым етуге үшін өткіземіз деп шештік, дейді бастамашыл топ өкілі. Идея пришла совершенно случайно. Бұл ой ойламаған жерден туындады. Ғаламторда көрші Ресей елінің әрбір қаласында еске алу кештерінің ұйымдастырылу туралы ақпараттар жарияланды. Мен бұл хабарға қосылуды жөн көрдім. Сөйтіп интернет желісінде марқұмдарды еске алу туралы пост құрдық. Бірақ мұнша адам жиналады деп ойлаған емеспін. Қайғы бәрін де ортақтастырады екен. Еске алу шарасы көршілес елдермен ғана шектеліп қалған жоқ. 8 қараша күні қаза тапқандарды еске алуда бүкіл әлем болып аза тұтты. Санкт-Петербург қаласындағы Исакиевский шіркеуінің қоңырауы 224 рет соғылды. Кириши қаласында тұтас отбасы қайтыс болғанға дейін тұрған үйдің алдында ойыншықтар мен гүлдер қойылды. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Болашаққа үлес қосайық атты республикалық акция зиялы қауым өкілдері тарапынан қолдау табуда. Қалалық мәслихат депутаттары аз қамтылған отбасы балалар мен жетімдер үйінің бірнеше тәрбиеленушілерінің атына өз қаражаттарына депозит ашқан. Оның негізгі мақсаты жетімдер мен аз қамтылған отбасылар ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға арнап мемлекеттік білім беру жинағын ашу. Игі бастаманы қолдағандардың арасында жергілікті кәсіпкерлер мен басшылық өкілдері де бар. Молодец, расти. Вот тебе можно дом построить, имею в виду. Ну это построить уже. Қарағандылық кәсіпкерлер мен қалалық мәслихат депутаттары өз қаражаттарын болашақ негізіне салуда. Республикалық акция бүгінде еліміз бойынша жүргізілуде. Айта кету керек, балалар үйінде тұрып жатқан жетімдер үшін өткен жылы Сара Алпыс қызының бастамасымен 7000-ға жуық жинақтар ашылып толықтырылған болатын. Бұл акцияны еліміздің парламент мәжілісінің депутаттары да қолдаған. Еліміз бойынша болашақтан болашаққа бастау алған бұл жаңа іс бақытты балалық партиялық жоба шеңберінде өткізілуде. Соңғы уақытта партия қатарындағы қалалық мәслихат депутаттары бірнеше балалар арнап есепшот ашқан. Бұл өсіп келе жатқан жас ұрпақтың өз болашақтарына үлкен жоспарлар жасауға мүмкіндік береді. Біз олардың білім алуларына қаржылай көмек береміз, немесе басқа да материалдық шығындарын жабамыз. Менің ойымша бұл өте жақсы. Бұл не береді? Болашақта, алдағы уақытта білім грантын алмай қалған жағдайда бұл жинақ қоры оқудың ақылы түріне жұмсалатын болады. Сондай-ақ мемлекет жоғарғы оқу орындарында немесе колледжерде оқу ақысының 5-7%-ға дейінгі бөлігін қаржыландыруға көмектеседі. Балаларға көмек беру, оларға қол ұшын созу сайлауалды жұмыстардың бөлігі ғана емес, бұл қасиетті іс, дейді халық қалаулылары. Ал бүгінгі қайырымдылық шарасы болашақтың іргетасын қалаудағы алғашқы қадам. Біз бұл жерге тек қана ақша салып қоймаймыз. Біз бұл балалармен жақын танысқан кезде, менің ойымша,
бұл балаларға тағы да бірнеше қажеттіліктердің бар екендіктерін түсінетін боламыз. Өмір жолы бірнеше саттан тұрады. Сондықтан дәл осындай көмек түрінің аясын кеңейтетін боламыз. Бүгінгі кеңес отырысында Қарағанды қалалық мәслихат депутаттарына Қабдығали Оспанов, Хабари Зоринге, Шәміл Осинге, Бейбіт Досжанов, Қаттабиғат Зинал Қабденге, Серік Балқышевқа, Бақытбек Толықбаевқа, Вячеслав Мазитовқа, Болат Кенжинге сондай-ақ БК «Вершина» жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Фарухжан Құрбановқа алғыс білдіргім келеді. Бүгінгі күні білім сертификаттарына ие болған балалар әлі мектеп қабырғасында жүрсе де, болашақтағы арман тілектерін ойластырып та қойған. Я хочу в будущем стать фитнес-инструктором. Мен болашақта фитнес-жаттықтырушысы болғым келеді, себебі спортпен және көпсайыс түрімен айналысамын. Я хочу стать военным. Мен болашақта әскери адам болғым келеді, самбомен айналысамын. Сертификат үшін көп рахмет. Мен сіздерге ризамын. Маған бұл мамандық өте ұнайды, себебі менің әкем кенші болатын. Халық қалаулылары қамқорлық қалған балғындармен етене жақын таныса түсті. Бейтаныс болса да, олар да арадағы жақындықты сезінді. Мемлекеттік білім беру жинақ қоры бойынша қалалық мәслихат депутаттарының 1/3 депозит ашқан. Олардың айтуынша, қайырымдылық шарасы бір ғана іспен шектеліп қалмау керек. Міндетті түрде жалғасын табуы тиіс, дейді кеңеске жиналғандар. Сондықтан да мен кім көмектесе алады, солардың барлығына да қайырлы істі әрі қарай жалғастыруды сұраймын. Олар тіпті сауда өкілдері, бизнес өкілдері болсын, білім алуға қаржылай көмек қолдарын созуға шақырамын. Балалар оқып білім алулары керек, себебі бұл олардың болашағы, біздің болашағымыз. Саран қаласындағы әкімшілік пен мердігерлердің тіл табыса алмауынан тұрғындар суық үйлерде қалу қаупі бар. Бұрынғы бірнеше шағын жылу орталықтарының кейбіреуі қысқы маусымға толық дайын емес. Қалаға 5 миллиардтай теңгеге жаңадан жылу орталығы салынып, қараша айында тапсырылуы тиіс болатын. Облыстық кәсіпкерлік палатасында осы мәселелер талқыланды. Жиын қорытындысының шешімі бойынша аталмыш жағдай тәртіптік кеңесте қаралмақ. Саран қаласында ғимараттар мен тұрғын үйлерді 8 жылдан бері 10-нан астам шағын-шағын жылыту қазандықтары жылытатын. Олар өздерінің ыңғайына қарай баға қойып, кейбіреуінде қыстың күні түрлі мәселелерде шығып жататын еді. Сондықтан қалалық жылыту орталығын салуға республикалық бюджеттен қаржы бөлініп, қараша айында тапсырылуы тиіс болған. Мамандардың айтуынша, мердігерлердің жауапсыздығынан жаңа нысанның құрылысы бітпей, көпшілікті әбігерге салуда. Біз шілде айында жиын өткізіп, бас мердігерден белгіленген мерзімде жылыту орталығын салып бітіресіздер ме деп сұрадық. Онда ол біз кесте бойынша келе жатырмыз, үлгереміз деді. Алайда осы уақытқа дейін мәселе шешілмей келеді. Қала әкімшілігі жоспарлаған жылыту орталығының құрылысы қыс келгенше жалғасуда, ал жылдағы жылыту қазандықтарының иелері тапсырыс берілмегендіктен қысқы маусымға дайындалмаған. Энергетиктер түйткілі мол бұл тақырыпта көп дауласты. Мен қала әкімінің кеңсесіне кіріп, жаңа жылыту орталығының мәселесі жайында халықпен кеңес өткіздіңіз дегенде, ол кісі менің сөзімді керек қылмады. Мамандар мен жауапты адамдар кеңесе отырып, ертерек шешу керек еді бұл жағдайды. Жиын барысында мамандар бірнеше ұсыныстар айтты. Комитет мүшелері бұл мәселелерді тәртіп кеңесте көтермек. Онда облыс әкімінің орынбасары Андрей Липуновтың өзі де болады деп күтілуде. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағандылық жұлдыз және Аяла хореографиялық ансамблі еліміздің оңтүстік астанасында өткен би байқауынан жүлделі оралды. Ұжым жетекшісі Татьяна Савельеваның айтуынша, балғындардың бұл жеңісі үлкен еңбектің нәтижесі. Себебі жерлестеріміз өздерінен үлкен өнерпаздармен сайысуға тура келген. Жеңіспен оралған жерлестеріміздің қуанышымен біздің тілшілеріміз де бөлісіп қайтты. Темір жол вокзалы бүгін ерекше шуға толы. Алматыдан жүлделі оралғандарды тосып алушылардың қатарында ата-аналармен бірге туған-туыстары да жиналған. Оңтүстік жұртшылығын қайран қалдырған Аяла мен Жұлдыз би топтары республикалық сайыста бас жүлдені жеңіп алды. Екі топтағы бүлдіршіндердің жасы 10-ға енді ғана толғандар. Балғындардың айтуы бойынша республикалық би сайысының салмағы ауыр болған. Алайда біздің тобымыздың биі әділ қазылардың жүрегін жаулай алды, дейді кішкентай биші бүлдіршіндер. Біз осы жарысқа көп дайындалдық, көп еңбек еттік. Бірақ біздің қатысушылар өте мықты болды. Біз қобалжыдық, бірақ өзімізге сеніп, біз жақсы билеп гран-при ұттық. Мен осы жарысым үшін ата-аналарымызға, мұғалімдерімізге, біз дайындалдырған мұғалімдеріме алғыс білдіремін.
Республикалық күн шуақ байқауына қатысуға бірнеше қалалардағы әртүрлі би топтарынан өтініштер көптеп келіп түскен. Қарсыластарымызда осал болған жоқ, бірақ алға қойған мақсатымызға жеттік дейді би тобының жетекшісі Татьяна Савельева. Екі топта би өнерінің екі түрлі бағыты бойынша сынға түскен. Жұлдыз тобының халықтық бағыттағы биі жоғарғы бағаға ие болса, аялалық бүлдіршіндердің заманауи өрмекші биі қазылар алқасын ерекше таңдандырған. Ну там не только была хореография. Ол жерде бір ғана хореография бағыты бойынша болған жоқ. Онда инструменті музыка, сән театрда болды. Байқау сонда гала-концерт ұйымдастырылып, ензідік номерлер таңдалынып алынды. Балалардың негізгі жас категориясы 13 жасқа дейін болды. Біреулері халықтық бағыт бойынша, басқалары эстрада жанры бойынша өнер көрсетті. Республикалық сайыс осымен бірнеше жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Енді кішкентай бишілер жеткен жетістіктермен тоқтап қалмаймыз деп отыр. Олар алдағы уақытта би додасының басқа да жарыстарына қатысып, биіктен көрінеді. Жоспарлауда. Ерерт Балкиева, Олжас Габбасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтер футбол клубы Көкшетаудың Оқжетпес командасынан жеңіліп қалды. Қазақстан чемпионат аясындағы соңғы ойын 1-0 есебімен аяқталды. Біріншілік қорытындысы бойынша Оқжетпес 7-ші, Шахтер 10-ші орынға тұрақтады. Ал ел чемпион атағын 2-ші жыл қатарынан Астана командасы жеңіп алды. Шетелдік белді командалардың өзін састырған Шахтер футбол клубы үшін биыл Қазақстан чемпионаты сәтсіз аяқталды. Көкшетаулық Оқжетпеспен сайыста тіптен 7-ші орынға да тұрақтап қала алмады. Қарағандылықтар тарапынан жарақатқа байланысты үзіліске дейін екі ойыншы ауысты. Да, происходит такое. Я уверен, что Иван Цветкович на это не рассчитывал и не шел в подкат. Шахтердің шабуылшылары Айбар Нұрбеков, Роман Мұртазаев, Десли Убниктер көкшетаулық қорғаушылардан айласын асыруға тырысып бақты. Алайда алаң иелері дес бермей, ойынның 62-ші минутында қарсыластарын шаңғаптырды. Оқжетпес командасының капитаны Әлібек Бұлышев Шахтердің қақпасына гол салды. Бар гол! Видимо, пробивает сейчас стенку. 1-0. Қазақстанда футбол біріншілігі аяқталды. Чемпиондық атақты жұлдызы жанған Астана командасы екінші мәрте иеленді. Олар енді Чемпиондар лигасында ойнайды. Сондай-ақ Еуропа лигасында жүлделі орындарды иеленген Қайрат, Ақтөбе мен Ордабасы командалары өнер көрсетеді. Ал биылғы Премьер лигада ойнаған қызылордалық Қайсардың орнын келесі жылы оралдық Ақжайық басатын болды. Жаңабек Наров, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.